Қайрат Нюшамен болған көрінеді, рас па? Жігіттер, менің ерін бояғышымды алып бере салыңдаршы. Сен бірінші. Жоқ, сен бірінші. Жоқ, сен Жарайды, бірінші. Мен бірінші. Жігіттер, менің ерін бояғышым не болды? А, а, ит не істеп жүр? Жігіттер, ит емес, помадамды алып берсеңдер болғаны. Жігіттер, мені бұндан босатыңдаршы. Бәрі дұрыс па? О, құдайым, мында ол ерін бояғыш. Дұрыстап қарамайсыңдар ма? Мен кеттім бұл жерден. Мен де кеттім. Күнің қалай өтті, жаным? Әйтеуір сұрадың ғой. Күнім күн болмады бүгін. Жұмыстан кету керек пе, қалу керек пе білмеймін. Бір амалын жасау керек. Ақыл кеңесіңді айтшы. Жаным, күнің қалай өтті? Айтпа. Жоқ, мүмкін айтарсың. Жаным, мен кеттім серуендеуге. Жарайды. Құрбыларыммен. Жарайды. Аздап шарап ішеміз. Қалауың білсін. Саған не, бәрібір ме? Жоқ, әрине. Мен сенімен үйде қалғым келеді. Онда келсеңші бері, жаным. Жаным, мен кеттім сыртқа. Қайда кеттім дейсің? Таза ауа жұтуға. Таза ауа? Иә, достарыммен. Көп сөйлемей кел бері. Таза ауаны үйде ақ жұтасың. Мына албасты кім? Қайсы албасты? Кім деймін албасты? Қайдан білейін кім екенін? Сандырақтамашы құдай үшін. Араларыңда бір нәрсе болды ма? Қайдағыны айтпашы осы. Өміріммен ант етейін. Танымаймын бұл қызды. О, тағы біреуі. Сен кімсің тағы? Мен ажалмын. Кімге келіп тұрсың? Саған келдім. Сен ол қызды танымаймын деп өміріңмен ант еттің. Алайда кеше ғана сол қызбен кездестің. Бәсе, мен білгенмін солай Сен екенін. өзіңді кім деп ойлайсың, ей? Ерегескің келіп тұр ма? Өзің емес пе кінәлі? Оттамашы. Өлтіріп тастадың ба? Солай секілді. О, жақсы Жоқ, болды жоқ, ғой. жоқ. Упс. Дәл бұлай болады деп ойлаған жоқпын. Қайда болдың? А, дүкенге барып қайттым. Тағы бір рет сұраймын. Сен қайда болдың, сұмырай? Мен дүкеннен келе жатырмын. Сенен соңғы рет сұрап тұрмын. Қайда болдың деймін. Мен де саған соңғы рет жауап беріп тұрмын. Мен дүкенге барып қайттым. Ал Айсұлу деген кім? Ол негізі былай ғой, сайтан алғыр. Жаным, тоқта, саған жәрдемдесейін. Тиіспе маған. Мен тәуелсіз әйелмін. Өзім ақ жүре аламын. Тоқта, мен өзім ақ жете аламын. Шын айтып тұрмын саған. Жіберші мені. Жаным сол. Не болды? Қой деймін, қойшы енді. Бұл қойшы енді. Жоқ, саған не болды енді, айтшы. Мен сені қалап тұрмын. Болайықшы. Жоқ. Жоқ. Жарайды, жарайды, қалауың білсін. Өкінбейтініңе сенімдімін, менің бауырсағым. Жаным, сен дайынсың ба? Қайда жүрсің қаңғып? Достарыммен жүрмін. Неге менен рұқсат сұрамай кетіп қалдың? Мен сенбеймін саған. Жексұрын, албасты, жаныңды шығарамын қазір. Тоқташы құдай үшін. Тоқтата алмайды екенмін. Сен менің жынымды ұмытып қалыпсың. Қашаннан бері маған сөз қайтаратын болғансың? And then a hero comes along with the strength to carry on. And you cast Рахмет, бауырларым. Жетпегені сен едің. Тағы да сен бе? Атаңның басын жоғалттың ба бұл жақта? Қалаған жерде жүруге хақым бар. Себебі мен еркекпін. Еркек емес, ездің нағыз өзісің. Ей, жоғалшы бар. Өзің жоғал. Білмеймін, мүмкін, мен сорақы жігіт болармын. Негізі жап жақсы қыз ғой. Мүмкін, тағы бір рет байқап көрермін. Қалайсың, алтыным? Көзіңді құрт, албасты. Мен сенің заттарыңды жинап қойдым, себебі сен енді мұнда жұмыс істемейсің. Жырға, жырға, жырға толады, бәрі, бәрі, бәрі жақсы болады. Үйге неге кеш келдің? Басталды енді. Кім ол? Кімді айтасың? Мадина. Қайдағы Мадина? Сенің албастың ол Мадина. Ешқандай Мадинаны танымаймын. Болды, бізде бәрі бітті. Көңілің жырға, жырға, жырға толады, бәрі, бәрі, бәрі жақсы болады. Жоқ, енді түсінші, тек бүгін емес. Бүгін айдың соңы, пәтердің ақысын төле. Мені жұмыстан шығарып жіберді. Тағы бір апта берші. Жоқ, мен онсыз да сені бір ай күттім. Ал сен Көңілің жырға, жырға, жырға толады. Қаңғыбас парақшаға тіркел. Жақсы.